Мына жерде мен отырмын. Монитордың ар жағында сен отырсың, қадірлі көрермен. Үйіңде басқа адамдар бар шығар. Қалада сенің достарың бар, Ақордада президент отыр. Айналада адам толып жүр. Жер бетінде жалпы Homo sapiens'тің 8 миллиарды бар. Енді елестетші, бәріміз бір сәтте жоқ болып кеттік. Кәдімгідей ғайып болып кеттік. Ары қарай не болады деп ойлайсың? Бір аптаның ішінде жер жүзіндегі бүкіл фермалар, зообақтар, мал шаруашылықтары, ішіндегі жануар біткеннің барлығы аштан өліп, шіріп, адам айтқысыз сасып жатқан нағыз зиратқа айналады. Үй жануарларының да көп бөлігі аштан өледі. Қалған бөлігі жаңа, жабайы өмірге бейімделе бастайды. Жер бетіндегі барлық дерлік жасанды жарық көзі өшеді. Бәйтерек, Эйфель мұнарасы, Бурж Халифа, бәрі тас қараңғы. Бірақ қызықтың көкесі әлі алда. Дәл қазір әлемде 31 елде 440 атом реакторы бар. Олардың барлығы бір сәтте қараусыз қалса, бүкіл құрлықтың шамамен 20% тіршілікке жарамсыз болып қалуы мүмкін. Қараусыз қалғанда атом станцияларында автоматты түрде скрам функциясы іске қосылады. Яғни атом станциялары өзінен өзі сөніп, атомдық реакциялар тоқтайды. Алайда Фукушима апаты есіңізде болса, атом реакторларында әсіресе маңызды нәрсе ол температура. Яғни оларды қашанда сумен суытып отыру керек. Әйтпесе, шамадан тыс қызып кетіп, апат орын алуы мүмкін. Сөніп, қызуы енді басылып келе жатқан реакторлардың толық суып болғанша, оны тағы біраз уақыт автоматты түрде істеп тұратын дербес қуат көзі суытып тұра алады. Бірақ ол да ерте ме, кеш пе таусылады. Алтын қатты қызып кеткен атом реакторы жарылады. 31 елдің аймағына шашылған 440 атом реакторының жартысы, яғни 220-сы ғана сондай апатқа ұшырар болып, оны тоқтатар ешкім болмаса, әр атом станциясының төңірегіндегі 50 шақырымдай радиус жер бірден быт-шыты шығып, жарамсыз болып қалады. Ал 300 шақырым радиус аймақ ұзақ уақыт айықпайтын радиацияның сұмдық деңгейін бастан кешеді. Оның бәрін қарапайым арифметикаға салсақ, айтқанымдай, бүкіл құрлықтың 20%-дай бөлігі тіршілікке жарамсыз болып қалады. 20% деген сізге аз болып көрінсе, мұнан айтайын. Африка континенті бүкіл құрлықтың дәл сондай 20%. Жануарларға нағыз happy house болатыны анық. Осылай достар, адамзат бір сәтте жоқ болып кетсе, мына ғаламшар үшін нағыз Армагеддон басталады. Жануарлардың барлығы снег бывает рыхлый, снег бывает болып отырады. Бірақ бұл жалпы болуы мүмкін жағдай ма? Әрине жоқ. Валерианкаңда әрірек қоя тұр. Біріншіден, адам жер бетіндегі құрлық біткеннің барлық тесігін, қуысын, даласын, тауын, тасын мекендейтін жалғыз жануар түрі. Құрлық түгіл, мұхитта да мұнай станцияларында адамдар тұрып жатыр. Байлардың да талайы суперяхталарында мекендейді. Сондықтан бізден құтылу өте қиын болар еді. Екіншіден, атом станцияларын салмас бұрын ең қорқынышты, ең сұмдық, ең сорақы, ең мынадай жағдай точно болмайды деген жағдайлардың барлығын ескеру талап етіледі. Бұл видеода біз сіздермен бірге мына сұрақтардың жауабын іздейміз. Ядролық реакция мен шимпанзенің арасында қандай ұқсастық бар? Орта ғасырлық алхимиктердің арманы орындалды ма? Мына қызыл бәлені кім 100% жұмысқа алар еді? Чернобыльде пілдің аяғы не істеп жүр? Макрон Қазақстанға уранды іздеп келді ме, әлде Георгты іздеп келді ме? Оппенхаймерде бас рөл шындығында кімге тиесілі? Адам баласы табиғатынан зұлым ба? Және оның жұлдыздарға, температураға, мысықтарға қандай қатысы бар? Бәріңізге сәлем, бұл Қазақ Бабыл жобасы. Біз қазақ тілінде ғылыми танымдық ақпарат таратқымыз келеді. Менің атым Бейбарыс Сейтақ. Мен лингвист зерттеушімін. Бұл видеоның мазмұнына командамыздағы және командамыздан тыс химиктер, инженерлер, лингвистер атсалысты. Қазақ тіліндегі пайдалы, сапалы контенттің дамуына үлес қосам десеңіз, осы видеоға
лүпіл басуды, пікір жаза кетуді және арнамызға тіркелуді ұмытпаңыз. Жалпы атом энергиясы деген не өзі? Мен өзім гуманитариймін. Маған бұны технарь достарым біраз тер төгіп түсіндірді. Сондықтан мен сіздерге де бұны барынша қарапайым әрі қызық тілмен түсіндіріп көрейін. Сіз Дженга ойнап көргенбісіз? Мен, мына үстел, мына стақан, бұл әлемде барлық нәрсе атомнан құралады. Тура мына мұнара кішкентай бөлшектерден құралғаны сияқты, біз де атомдардан құралғанбыз. Мына бір бөлшегін мен қолыммен, саусағыммен, яғни күшіммен бөліп алам. Сіздің білегіңізде күш көп па? Менікінде көп емес екені анық. Бірақ сіз де, біз де шаңына да ілеспейтін сұмдық бір күш иесі бар. Мынау шимпанзе. Адамның ең жақын туысы. Бірақ бір өтініш, ғылымның адамы болмасаңыз, адам мен маймылдың көзге ұрып тұрған ұқсастығын үзілді кесілді мойындамайтын болсаңыз, мені бір кешіріп қоярсыздар. Мені оңбаған көтерікші деп санай беріңіздер. Бірақ бір үлкен өтінішім, пікірлерде қатты даурығып, улап-шулап, сөзімді байқамай дәлелдеп қоймаңыздаршы. Жақсы, сонымен шимпанзе нағыл дейді. Кей зерттеуге сай, бір шимпанзенің күші 5 адамның күшіне бара-бар. Шимпанзе ашуланса, туысын түгіл туғаның болып кетейін аяй көр деп жалына жөнелер едіңіз. Сенесіз ба? Шимпанзе адамның дене мүшелерін жұлып алуы да мүмкін. Шимпанзе адамға шауып, оның бетін жұлып алған жағдайлар көп тіркелген. Бетпердесін жұлды. Бұдым тссс. Мысалы, Батыс Угандада соңғы 20 жылда 20 рет шимпанзе адамға шапқаны ресми тіркелген. Тоқ етері үлкен, алпауыт күшпен сіздің денеңізді бөлшектеуге де болады. Ал сіздің атомдарыңызды ыдыратуға одан да көп күш керек болады. Шимпанзенің қолынан ондай келе қоймайды. Өйткені атомдарды, олардың ішіндегі нейтрондар мен протондарды ядроға байлап ұстап тұрған бірнеше күш түрі бар. Біріншіден, ол әрине электромагниттік күш және күшті күш. Шынымен ресми атауы сондай. Күшті күш немесе күшті әсерлесу. Өте күшті күш екенін атауының өзі анық жеткізіп тұрғандай. Біріншісі электрондарды ядроға жалғаса, екіншісі ядроға протондар мен нейтрондарды жалғап тұрады. Ядролық энергия ол нейтрондар ядроға атқылап, атомдар ыдырағанда бөлінетін өте күшті энергия түрі. Ол энергия суды қайнатады, қайнаған су бу шығарады, ал бу диірмен сияқты турбинаны айналдырады. Турбина айналғанда электр қуаты пайда болады. Ол электр қуаты әрине мына лампаны іске қосады. Өте қарапайым тілмен жеткізсек, осылай. Атом энергиясын кім ойлап тапты десе, біреулер физиктердер, біреулер химиктердер, біреулер нақты ғалым есімдерін атар. Бірақ мен алхимиктер дер едім. Анау Паукаляйдың алхимигін айтып отырған жоқпын. Шынымен кәдімгі алхимиктердің. Олар өзі кімдер? Алхимик деген кім? Ол орта ғасырларда Қытай, Таяу Шығыс және Еуропада кең тараған протоғылыми бір практикалар жүйесі еді. Олардың ішінде бәрімізге белгілі Ибн Сина немесе бізге белгісіз Әл-Жилдаки сияқты тұлғалар бар еді. Әл-Жилдакидің ерекшелігі неде? Ол түркі халықтарынан шыққан танымал алғашқы алхимик еді. Бүгінгі Мысыр жерінде орналасқан 14 ғасырдағы Мәмлүктер мемлекетінде дүниеге келген. Туғандағы есімі Айдемір немесе Айтемір болып жазылған. Бірақ тарихта Ғизаддин Әл-Жилдаки деген арабша есімімен қалған. Әбіл-Мәжін көкеміз, Әбіл-Мәжін, ғибататы ғажайыби, қақайық. Ол айтпақшы, тегін тұлға болмаған. Химиядағы Пруст заңы делініп жүрген пропорциялар тұрақтылығы заңы осы Әл-Жилдакидің бірден бір ғылыми үлесі деп саналады. Сондай-ақ Әл-Жилдаки ұсынғандай, алтын мен күмісті бір-бірінен бөліп алуда әлі күнге азот қышқылы қолданылып келеді. Ал химиямен немесе химияның қарабайыр, примитив түрімен жалпы талай халық айналысқан. Түркілер, қазақтар да жұрттан қалмай химияның, жалпы элементтер әлемінің алғы шарттарымен таныс болған. Бірақ оның дәлелін біз қайдан табамыз? Тілден, лексикадан.
Адамзатқа ежелгі заманнан бері белгілі 12 элементтің қазақ тілінде төл атауы бар. Олардың түпкі этимологиясы әртүрлі болуы мүмкін. Бірақ бұл атаулардың барлығы көне әрі төл фонетикаға толықтай бейімделген. Алхимиктердің барлығы бас қатырып жүрген мәселе бір заттан басқа зат жасап шығару еді. Мысалы, қалай кәдімгі қарабайыр қорғасынды әрі-бері жылжытып, қайнатып, балқытып, аса бағалы алтын жасап шығаруға болады. Одан бөлек, алхимиктер мәңгі өмір беретін, не барлық ауруды жазатын дәрілерді де іздеген. Айқын ренжімесе болды, бірақ Харри Поттерді көргендеріңіз, оқығандарыңыз бар ма? Пәлсапа тас есіңізде ме? Сол пәлсапа тасты табу, қолдан жасау орта ғасырлық алхимиктердің бір жобасы болған десек те болады. Пәлсапа тас кез келген қарапайым жатқан қиыршық тасты алтынға айналдырылатын ерекше құдіретті тас. Қазақстанның жолдарын Дубайдың жолдарына айналдырылады. Алхимиктердің әдістері немесе әуестіктері бүгінгі заманауи химияға белгілі бір деңгейде жол ашып берсе де, ғылымға сай емес деп танылып, қолданыстан түгел шығып қалған еді. Не деген еріккеннің ермегі деймін да? Не керек тасты шұқылап, оның ішінен алтын іздеп, оның не мәні бар? Алайда ең қызығы, қарапайым үйдегі градусниктің ішінде жүретін сынапты алайық. Айтпақшы, бұл нәрсені үйде қайталамаңыздар. Ол алхимиктер үшін ең маңызды 5 элементтің бірі болып саналатын. Ол периодтық кестеде 80-ші орындағы элемент. Ал оның атомдарының ядросына нейтрондармен атқылау арқылы біз 1-2 нейтроннан құтылып, нейтрон санын 120-дан 118-ге азайтсақ, бізде басқа элемент шыға келеді. Ал 118 нейтроны бар атом, ол қай элемент? Кестеде сынаптың алдында 79-ші орында тұрған аурум, немесе әрине алтын. Яғни ядролық реакциялар шынымен алхимиктердің ғасырлар бойы көксеген арманын орындап берді. Біз ядролық реакциялардың арқасында бір элементтен мүлде басқа элемент жасап шығара аламыз. Пәлсапа тас пен ядролық реакциялардың арасындағы ортақ параллель тастан алтын жасауға болатындығы. Біз оны 20-шы ғасырға жетіп қана біліп отырмыз. Яғни, бізді атом энергетикасына алып келген ядролық химияның ізашарлары бірінші кезекте осы алхимиктер болған болса керек. Демек, алхимиктер мен химик инженерлердің арасы бірде-бір, екеуі тең түсті десе болады. Алайда лорд Волдеморттың және басқа да пәлсапа тастың сұмдық фанаттарының пікірінше, пәлсапа тас ол әрі мәңгі өмірдің кілті екен. Оның сондай-ақ жойқын қатерлі күш екендігі де айтылады. Ядролық реакцияларға жүгінетін атом электр станцияларында бұл тұста да параллель бар ма екен, табыла ма екен? Көрейік. Адам баласы атом энергиясын шамамен 20-шы ғасырдың ортасынан бері қолданып келеді. Осы уақыттың ішінде бүгінге дейін 30 апат тіркелген. Ішінде ең сұмдығы ол әрине Чернобыль. Чернобыль расында өте ауыр ядролық апат. Ол апатқа әкелген бірталай факторды атап өтуге болады. Әрине, бірінші кезекте ол реакторлар ескіріп, тозып кеткендігі. Екіншіден, үкіметтің елдің амандығынан гөрі өзінің мардымсыз абыройын ойлап, әлек болып, өте баяу әрекет еткендігі. Чернобыльдегі апаттың нәтижесінде онда қазір алып піл аяғы жатыр. Бұл қалай болғаны? Піл табаны деген балқып кеткен бетон, құм, болат, уран және цирконийден тұратын алып ауыр кориумға пілдің аяғына қатты ұқсайтындықтан берілген лақап ат. Ол 4-ші реактордың астында пайда болған масса. Оның радиация деңгейі енді адам айтқысыз. Әу баста піл табанының маңындағы радиоактивтілік сағатына шамамен 9000-дай рентгенді құраған еді. Яғни, оның жанында тұрар болсаңыз, сіз Хирошима-Нагасакидегі бомба жарылысынан, оның эпицентрінен 500 метрдей жерде тұрғанда алатын әсерді алар едіңіз. Яғни, бірнеше минут ішінде өліп кетер едіңіз. Жалпы, Чернобыль апаты өте үлкен қайғылы әрі қорқынышты оқиға болды. Оқиға 1986 жылы орын алғандығын, ал 5 жыл өткенде 1991 жылы КСРО тура атомдар сияқты ыдырап кеткендігін ескерсек, бұл да Кеңес одағының табытын шегелей түскен бір көрнекі оқиға болды. Бірақ апаттан неше адам опат болғанын білесіз бе?
апатта 31 адам көз жұмды. Бірақ апат барысында, яғни апаттың өзінен тікелей қайтыс болған адамдарды ғана емес, сұмдық радиацияға ұшырап, апаттан кейін қайтыс болғандарды да есепке алмасақ болмайды. Дұрыс. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының есебіне сәйкес, жалпы Чернобыль апатының салдарынан 4000 адам қайтқан деп санауға болады. Ал 2011 жылы Фукушима апаты орын алған еді. Ол да ядролық апаттардың ішінде үлкен деп саналса да, әрине Чернобыльға қайдам. Бұл жерде Чернобыльде болған екі фактор болған жоқ. Технология ескі болған жоқ, жаңа, сапалы еді. Сондай-ақ Жапония үкіметінің реакциясы жалпы шапшаң болды. Дер кезінде тиісті шаралар жасалды. Апатта бірде-бір адам қайтыс болған жоқ. Бірақ осының алдында айтқанымыздай, кейін қайтқан адамдарды да ескеруіміз керек. Оларды бірге есептесек, бұл апаттың салдарынан жалпы 573 адам көз жұмған. Енді қызықты қараңыз. Бұл адамдардың бірде-біреуі радиацияның салдарынан өлген жоқ. Бұлардың барлығы дерлік эвакуация кезіндегі стресстен ескі аурулар өршіп кетіп, қиналып кетіп, көз жұмған қарттар. Өздеріңіз білесіздер, Жапония әлемдегі ең кәрі халықтардың бірі. Халқының орташа жасы 49. Яғни қариялар жалпы өте көп. Енді біз әдетте уайымдай қоймайтын энергия көздерін тексеріп көрейікші. Әлемдегі энергияның жалпы 33% мұнайдан, 27% көмірден, 24% газдан келеді. Мұнай, көмір, газды пайдаланғанда ауаға озон, күкірт диоксиді және азот диоксиді сияқты газдар бөлінеді. Бұл газдарды ішіңізге тартқанда, олар өкпеңіздің қалыпты жұмысын бұзады. Бұдан өз кезегіне астма немесе бронхит сияқты созылмалы ауруларға ұшырауыңыз мүмкін. Жалпы тыныс алу және жүрек тамыр ауруларының бірталайына осы газдар себепші болып жүр. Бірақ нағыз жексұрын ол ауаға бөлінетін өте ұсақ, диаметрі 2,5 микронға да жетпейтін қатты да сұйық тамшылар. Олар өкпеңізге оп-оңай еніп кетіп, өкпе обыры, инсульт, жүрек аурулары сияқты жағдайлардың ықтималын арттырады. Сондықтан, қоршаған ортаның әсерінен болған өлім-жітімнің нөмірі бірінші себепкері ол осы отын түрлері. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сәйкес, өкпе обырының 29%, төменгі тыныс алу жолдары ауруларының 17%, инсульттың 24%, ишемиялық аурулардың ширегі және өкпенің созылмалы обструктив ауруының 43%-ның барлығы осы бәлелердің кесірі. Соңғы 50 жылда осы энергия көздерінің кесірінен 100 миллион адам көз жұмды деп есептеуге болады. 100 миллион адам. Яғни жылына 2 миллион. Бірақ бұл жерде үлкен бір сұрақ болуы мүмкін. Тоқтаңыз деуіңіз мүмкін. Бүкіл энергияның 80%-ын қамтамасыз етіп тұрған нәрсе сонша адамның өліміне себепкер болатындығы былайша алғанда ақылға қонымды емес пе? Мүмкін. Оны да тексеріп көрген зерттеулер бар. Яғни расында пропорцияны ескере отырып есептесек, қалай болады екен? Бір зерттеулер әртүрлі энергия көзі әкелген өлім-жітімнің 1 тераватт сағатқа шаққандағы қатынасын есептеп көрген екен. 1 тераватт сағат дегеніміз, ол мысалы Петропавл қаласы немесе Түркістан қаласы 1 жылда тұтынатын энергия мөлшері. Яғни 1 жыл бойы сол 1 тераватт сағат энергия мөлшерін өндіргенде көмір 25 адамды өлтіреді екен. Мұнай 18 адамды қырып салады. Ал табиғи газ 3 адамның өліміне себепші болады. Атом энергиясы ше. Атом энергиясы 14 жылда 1 адамды өлтіреді екен. Адам баласы статистика тұрғысынан ойлауға келгенде қатты қиналады. Біз табиғи инстинктлерімізге, таптаурындарымызға жүгініп кетеміз. Мысалы, сіздің жолда келе жатып, жол апатына ұшырау ықтималыңыз әлде қайда жоғары болса да, сіз мәшинеде емес, ұшақта қобалжып отырасыз. Жеке өзім 20 минуттай дәретхана істемейтіндігіне, о жаққа баруға болмайтындығына уайымдап отырамын, бірақ әрине бұл басқа әңгіме. Алайда біз бір жағынан мына нәрсені де ескеруіміз керек. Адамдар атом энергиясына күмәндана қарағанда, олар статистика тұрғысынан бұған дейін қалай болғанын, идеал жағдайда қалай жұмыс істеу керегін айтпайды. Олар үлкенірек және шынайы қауіптерді, сонымен қатар адами фактор, жемқорлық немесе немқұрайдылық қосамжарласқанда АЭС салу еліміздің басын үлкен қатерге тігу екендігін айтады. Ол ой да өте орынды.
Видеоның басында айтып өткеніміздей, атом реакторлары дұрыс бапталмаса, бүкіл жер бетіне болмаса да, оның біраз бөлігіне нағыз апокалипсис алып келетін құралды бола алады. Сондықтан әр атом станциясында әдетте психологтер командасы болады. Ойжұмбақ 2 мультфильмін көргенбісіз? Басқа атом станцияларының қызметкерлеріне бұл мультфильм әсіресе қызық болар еді. Өйткені бұл мультфильмде үрей немесе мазасыздық эмоциясының маңызды рөлі көрсетілген. Егер қадағаламасаң, басқармасаң, бақыламасаң, әрине ол деструктив салдарға әкеп соғуы мүмкін. Бірақ, ол мультфильмнің ең басты месседжі әр эмоция орынды екендігі. Яғни үрей жаман эмоция емес, өз ретімен пайдаланылса, ол да адамға қажетті орынды эмоция. Ал мысалы, атом станцияларындағы психологтер қызметкерлерді мазасыздық деңгейіне қарап іріктейді екен. Тәуекел деп басын қатерге тіге беретін адамды, ерекше немесе тым батыл адамды АЭС-тер жұмысқа ала қоймайды. Ал мазасыздық, уайымшылдық керісінше жасыл жалауша. Мазасыздана беретін күйгелек біреу болсаңыз, резюмеңізді шетелдердегі АЭС-терге тапсырып көріңіз, бәлкім сізді жұмысқа да алып жатар. АЭС-тердегі психологтер АЭС қызметкерлерінің жай-күйін тексеріп жүрсе, біздің назарымыз мына бір тұлғаның психологиясында еді. Былтыр Франция президенті Эммануэль Макрон Қазақстанға іссапармен келген еді. Видеоны қазір паузаға қоя тұрып, мына сұрақтың жауабын бірге іздеп көрейікші. Эммануэль Макрон Қазақстанға не үшін келген еді? Асық ойнау үшін, ет жеу үшін, Қазгюдің студенттермен прикол ұстау үшін, немесе Георгты табу үшін? Дұрыс жауабы қайсы сіздің ойыңызша? Жоғарыдағы барлық жауап дұрыс, белгілі бір деңгейде. Алайда, оның ең негізгі мақсаты не болғанын әрине бәріміз білеміз. Оны көбі Макронның шарасыздан, Африкадағы бұрынғы бодандармен қарым-қатынасы күрделене түскендіктен, өзіне қатты қажет уран немесе оның басқаша атауы Георг элементін Қазақстаннан іздеп келгендігі деп түсінді. Бұл бір жағынан жалпы атом энергиясының маңызын әйгілеп берсе, енді бір жағынан нақты уранның маңызын айғақтап тұр. Жалпы уран не элемент өзі? TikTok'ты көріп мийларыңыз әбден бычыт шыққан болу керек. Сол мийларыңызға арналған қып-қысқа, бірақ ең негізгі деректер мынадай. Ол периодтық кестедегі 92-ші элемент. АЭС-тер мен отынының негізгі құрамдас бөлігі. 1899 жылы Мария Складовска-Кюри радиоактивтілік не екенін ашпайынша, уран керамиканы, не әйнекті сары, жасыл түске бояу үшін емін еркін қолданылатын. Осы жұрттың қызын қараш, ыдыс аяғы жарқырап тұрады дегенде, бәлкім осыны меңзейтін шығар. Бірақ келі уран бере алатын энергия мөлшері 1,5 миллион көмір бөлетін энергиямен барабар. Бірақ уран деген тек жатқан элемент емес, оның да қырсығы бар. Жер бетіндегі бүкіл уранның уран-235 деген изотопы ғана, яғни 0,7% ғана ядролық реакторларда қолдануға жарамды. Ғалымдардың айтуынша, уран тек жерде емес, Айда, Марста да бар. Демек, келешек ғарыш сапарларында уран тіпті маңызды рөл атқармақ. Және әрине, бәріміз жақсы көретін, мақтан тұтатын бір дерек, біздің отанымыз бүкіл әлем бойынша уран өндірісінен ең алда келе жатқан мемлекет. Әлемде өндіріліп жатқан уранның 40% біздің уран. Алғашқы бестікте Қазақстаннан кейін тұрған елдер Канада, Намибия, Аустралия және Өзбекстан. Өзбекстан қалмайды екен, әйтеуір. Уранның атауының тарихында да бір деназербайвизация болғанын білесіз бе? Уран элементінің табылуы уран ғаламшарының табылуымен тұспа-тұс келген еді. Яғни ол тұста химияда ғана емес, астрономияда да үлкен жаңалық шығып жатқан еді. Марс, Юпитер, Сатурн дегеннің барлығы адамзатқа бұрыннан белгілі. Бұлар телескопсыз-ақ жұлдыз сияқты аспанда жылтырап көріне береді. Айтпақшы, сол себепті де 7 саны талай мәдениетте аспанмен байланысты киелі сан деп саналады. Аптада 7 күннен құралады. Өйткені адамзатқа ықылым заманнан белгілі аспан денелері ол Ай, Күн, Меркурий, Шолпан, Марс, Юпитер және Сатурн. Ал уран телескоптың көмегімен ашылған ең алғашқы планета еді. Сол себепті де уран элементін уран ғаламшарының құрметіне атаған. Бірақ уран ғаламшарының атауы Георг болып кетуі де мүмкін еді.
Оны ашқан Уильям Гершельден планетаға нендей ат қояйық деп сұрағанда, ол 3-ші Георг патшаның құрметіне Георг деп атауды ұсынған екен. Былайша айтқанда, ел басында ерен тұлға тұрғанда мен елімнің ертеңіне сенемін деген екен. Бірақ дәл сол тұста Гершельдің идеясы сондай бір абсурд емес деді. Ол өзінің хатында ойын былай түсіндіреді. Кез келген елеулі оқиғаны талқылағанда, біз оның қашан орын алғанын ескереміз. Келешекте біреу бұл планета қашан ашылды деп сұраса, оған жауап беру оңай болады. Георг патшаның тұсында. Бұл атау Ұлыбританияда 70 жыл бойы қолданылып келіп, бағымызға орай қайткен күнде ғалымдар планеталарды Рим құдайларының құрметіне атау дәстүрін жалғастыруды жөн көрген. Айтпақшы, Уран Рим құдайы да емес. Ол планеталардың ішінде жалғыз грек құдайы. Оның римше аналогы Целум болар еді. Яғни планета атауы да негізі Целум болуы керек еді. Георг болып кетпесе де атауы қайткен күнде ерекшеленіп тұрған бір ғаламшар болып шықты. Біздің елде уран нақты қай жерлерде өндірілетінін білесіз бе өзі? Сендер өзі бірдеме білесіңдер ме өзі? Негізгі кен орындары Қазақстанның оңтүстігінде. Дәлірек айтқанда, Түркістан, Қызылорда, Жамбыл облыстарында орналасқан. Сондай-ақ маңызды кен орындары Маңғыстау және Батыс Қазақстан облыстарында да бар. Біз Қазақстанның картасын ашып, атом энергиясы тақырыбын қозғап жатқанда, ағылшынша айтқанда, бөлмедегі пілді елемесек болмайды. Біз Чернобыль және Хиросима сияқты АЭС-терде болған ең ірі апаттарды талқыладық. Бірақ бұлар біздің санамыздағы атом, ядро, радиация және тағы басқа сөздермен байланысатын жалғыз қасірет емес. Талайымыз Оппенхаймер фильміне барған болуымыз керек. Біреу Киллиан Мёрфиге сынып барған болар, енді біреулер Кристофер Ноланның талантына сеніп, жаңа шедевр көрем деп барған болар. Ал енді біреулерге ядролық қару мен сынақтар тақырыбы ерекше қызық болған болар. Шындығында, бұл фильмде бас рөлде ақш-тағы Невада сынақ алаңы болған еді. Невада шөлінде орналасқан ақш-тың негізгі ядролық полигоны. 1951 жылдан 1992 жылға дейін бұл алаңда 900-ден астам ядролық сынақ өткізілген. Бұл оны әлемдегі ең белсенді ядролық сынақ алаңдарының бірі етіп тұр. Неваданың көп бөлігі, соның ішінде Невада сынақ алаңы, Американың төл халқы, батыс шошондардың жері деп саналады. Бұған қарамастан, ақш федерациялық үкіметі бұл жерлерді көбіне жергілікті халықтың келісімінсіз әскери мақсатта пайдаланып келген. Бізше, бізге не қатысы бар бұның? Шамамен дәл сол тұста мына жақта біздің өзіміздің де күресіміз жүріп жатқан еді. 1949 жылдан 1989 жылға дейін ядролық сынақтар өткізілген Семей полигоны жергілікті тұрғындар мен бүкіл Қазақстан тұрғындар үшін бірнеше ұрпақты қамтитын терең жарақат көзі болды. Физиологиялық тұрғысынан да, психология тұрғысынан да. Радиация әсері мен оның салдары, мысалы қатерлі ісік ауруларының жоғары деңгейі, генетикалық ауытқулар және мезгілсіз өлім бірнеше ұрпаққа әсер етті. Бұдан атом энергиясына деген тұрақты қорқыныш пен сенімсіздік туады. Өйткені ол өмір мен денсаулыққа шынымен қауіп төндіреді. Және қандай қауіп төндіретініне біздің халқымыз куә болған. Біздің бұл жан-жарамыздың әсерінен ядролық әрекеттің қай-қайсына, тіпті ол атом энергиясын бейбіт, игі экологиялық мақсатта пайдалануды көздейтін болса да, теріс реакция болады. Тарихымызды, оның ауыр сәттерін шетке ысырып қоя алмаймыз. Сондай-ақ көргеніміздей, біз Қазақстанды әлем контекстінен тыс қарастыра алмаймыз. Соны түсінген біздің халық 80 жылдардың аяғында ядролық қаруға қарсы әлемдегі ең үлкен қозғалысты бастап кеткен еді. Невада Семей қозғалысы. Оған Қазақстанның, Американың азаматтары қатысқан. Олардың қатарында Олжас Сүлейменов, Кешірім Бостаев, Кәріпбек Күйіков сияқты тұлғалар болған. Бұл ядролық қару ғана емес. Жалпы ақш пен КСРО арасында болған қырғи-қабақ соғыстың контекстіндегі елеулі бір оқиға еді. Бірақ әу баста адамзаттың сорына ойлап табылған ядролық бомбалардағы радиация уақыт өте энергия көзі ретінде пайдаланыла бастады. Біреулер соғыс прогрестің, дамудың басты қозғалтқышы дейді. Яғни төтенше жағдайларда, қатерлі кезеңде мемлекеттер әскери тұрғыдан басымдыққа жету үшін технология, ғылым, еңбек осының бәрін сарп етеді екен. Тарихи деректер бұны растап та тұр. Реактивті қозғалтқыштар, ядролық энергия, интернет, GPS, антибиотиктер
дрондар және протездер сияқты талай үлкен ғылыми жаңалық соғыс кезінде туған. Ұлттар жеңіске жету жолында ең ұшқыр ақыл-ой иелері мен ресурсын жұмылдырып, ғылым мен техникада елеулі серпілістерге жол ашқанбыз. Бірақ бұл ой шындыққа ылғи жанаса қоймайды. Ондай жүйелі заңдылық жоқ. Прогреске тек жанжал мен күрес қана емес, сонымен бірге жанашырлық, жақыныңа деген қамқорлық және бейбіт өмір сүруге деген ұмтылыс та себеп бола алады. Болып та келеді. Мен келтірген ғылыми жаңалық мысалдарының дамуына шынымен соғыс мұрындық болған болса да, электр күші, телефон, телевизия, осы және басқа да технология түрлері бейбіт заманда пайда болып дамыған. Сондай-ақ дәл қазір Францияда жер бетіндегі алғашқы жұлдыз жасалып жатыр. Ядролық физикада екі маңызды реакция бар. Бірі осы видеода езуін көпіріп түсіндірген ыдырау болса, енді бірі синтез деген бөлек реакция түрі. Ағылшынша fission және fusion. Біріншісін басқаруды біз үйренген болсақ, екіншісін енді меңгеріп көрмекпіз. Ол реакция түрі тек жұлдыздарда болады. Оны жер бетіндегі зертханалық әдіспен қалай жасауға болады деп осы күнге талай ғалым бас қатырып келген еді. Енді соны сынап көру үшін ондаған ел бірге ITER жобасын қолға алып жатыр. Ішінде Қазақстан да бар. Және әдетте сыйыса қоймайтын ақш, Еуроодақ және Қытай, Ресей сияқты елдер де қоян қолтық жұмыс істеп жатыр. Ол реакцияны болдыру үшін жұлдыздарда болатын 150 миллион градус температура керек. Ал айналасында тұратын мынадай бублик, пончик немесе беляш балқып кетпеу үшін оның температурасын абсолютті нөлге дейін түсіріп қояды. Яғни реакция орын алып жатқан жерде 150 миллион градус Цельсий болса, одан 3 метр жерде температура минус 269 градус Цельсий болмақ. Бұл адамзат тарихындағы тағы бір үлкен жаңалық болмақ. Егер тәжірибе сәтті жүзеге асса, бұл энергияның тіпті құдіретті түрі болмақ. Сонымен қатар, ол ядролық қалдықтар мәселесінің бір шешімі болуы мүмкін. Яғни, адамзат соғыс үшін ғана дамитын бір жексұрын деп айта алмаймыз. Бір-бірімізді күндеу, жарысу, таласу, бұның барлығы, шынымен табиғатымызға тән. Бірақ бір-бірімізге жанымыз ашу, бір-бірімізді аялау, қорғау, өзіңді біреудің орнына қойып, өзгеге өзіңдей қарау, бұның да барлығы біздің табиғатымызға тән. Ал сценарийдің осы бөлігінде мен штурвалды командаласым химик инженер Гүлнұрдың қолынан тартып алып, өзі қолыма аламын. Ядролық энергия тек химик инженерлерге қатысты мәселе емес, лингвистерге де тікелей қатысы бар нәрсе. Бұның бәрін не үшін айтып отырғанымды қазір түсінесіз. Адамзаттың жанашырлығының шегі қандай? Біз кімге қамқорлық танытуымыз мүмкін? Бірінші кезекте әрине туғанымызға, бауырымызға, туысқанымызға, достарымызға да жанымыз ашиды. Оларды қиын-қыстау күнде сатып кетпейміз. Біреулер өз көзімен көрмеген, жеке таныс емес бір топтарға қамқор болып, саяси әлеуметтік белсенділікпен айналысуы мүмкін. Немесе дәл солай қайырымдылықпен айналысуы мүмкін. Біз тіпті жауымызға да кешіріммен қарап жатамыз. Бірақ біздің жанашырлығымыздың шынайы шегі бұдан да асып түседі. Біз өзімізден 300 мың жыл өткенде өмір сүретін адамдарды да уайымдаймыз. Мысалға, дәл қазір лингвистер мен семиотиктер жер астында тереңде көміліп жатқан ядролық қалдықтардың аса жоғары қаупі туралы болашақ өркениеттер үшін мәңгілік ескерту белгісін ойлап табу үшін күш жұмылдырып жатыр. Бұл қалдықтар 300 мың жылдан астам уақыт бойы қауіпті болады. Ал дәстүрлі белгілер, таңбалар, символдар және әрине тілдер бір орында қала бермейді. Мынау мысалы біздің 14 ғасыр бұрынғы тіліміз. Мынау жазылған түрі, мынау оның қалай оқылатындығы. Ал бірдеме түсіндіңіздер ме? Осылай тіл қашанда өзгеріп отырады. Бүгін бір нәрсені білдірген сөз, әріп, ертең басқаша оқылады, басқаша түсініледі. Тіпті оқылмауы да мүмкін. Тіл мамандары болашақта осы хабарды жеткізе алатын әмбебап таңбаларды жасап шығарғысы келеді. Нақты қандай таңбаларды қолдану керек деген үлкен сұрақ. Мысалы, мына таңба не білдіретінін білесіз бе? Білсеңіз, мен сізді құттықтаймын. Сіз әлем халқының 6%-ына кіресіз. Әлем халқының бар жоғы 6% мына таңба радиацияны білдіретінін біледі. Сенесіз бе? Бізге қазіргі заманның адамдары түсінетін таңбаларды да дұрыстап ойластырып алу керек шығар.
Бұған дейін бұл тұста түрлі ой ортаға салынған еді. Мысалы, біреулер мысықтың жаңа тұқымын шығарайық деді. Ол қандай тұқым дейсіз ғой? Радиацияға ұшырағанда түсін өзгертетін мысық тұқымы. Яғни, мысық түсін өзгерткенін көріп, келешектің адамдары өркениет, білім, ғылым бәрі құрып кетсе де, бұл жерде бір гәп бар деп, ол жерге жоламайдымыз. Бұдан кезінде жаңа тренд те басталып кеткен. Енді бір ақылға қонымдылау идея, ол ядролық қалдықтар жатқан аймақтың өзін түрлі қорқынышты кедергілермен, мысалы, үлкен үшкір тастармен толтыру. Ядролық қалдықтар мәселесі өте маңызды мәселе. Келер ұрпаққа қамқорлық танытқымыз келсе, ұзақ мерзімді жоспарлауды және қауіптерді терең түсінуді үйреніп алуымыз керек. Егер біз қазірдің өзінде жүздеген мың жылдан кейін өмір сүретін адамдардың қауіпсіздігін уайымдай алатын болсақ, бұл шешімдеріміздің, соның ішінде атом энергетикасы саласындағы барлық қауіптер мен зардаптарды ескере отырып, бірлесіп, зерттеуге қабілетті екендігімізді білдіреді. Ортақ келешегіміздің қамын ойлап, бүгінгі замандағы ғана емес, алыс замандағы ұрпақтарымызға да игілігі мол жол іздейік. Бүгінге осындай қызық дүниелер. Баршаңызға назарларыңыз үшін көптен көп рахмет. Сау болыңыздар.